Salamısızlar. Bugün Navruz'un 23 günü tağımızı girden gelin kalan jaylayımız. Eski kol jazbalar kaytadan aktarılat. Sosun tağbalar urular men baylanıstı mekken solar kaytadan özgertilip jasalat deyin bir oy geldi osunday. Sosun bir sağat köründü, sağat jürüp durdu. Bırak da sağatın tilderi köbeygen eken. Burunğı qaraganda 5-6 tilderi barken jürüp durdu. Eski kıstaulıktardan izledip özüme qatıstı, kalğandar akparat keldi. Bismillahirrahmanirrahim. Arıstan babtın dizeden belgisi tüsed köpşilikke. Jet atasın bilmetindir, jetlet degen akparat keldi. Тер қабатындағы жәндіктерге жан біте бастайды ашық кенумен қоса. Сондай-ақ әйелдердің төс-безінің ауру белгілері күшейді. Алға қадам басқанның алда жолы ашық, кері кеткенің кесірі көп деген ескерту түсті тылсымнан жамбыл ата белгісімен. Жүректерге қорқыныш кіру арқылы тәубесіне таянғандар көбеймек. Зікір қуатында табан, өкше, сүйек, ұзын сүйектерге шипа дем қуаты бар. Бисмиллахиррахманиррахим. 23-ші Наурыз ақшам зікірдегі ақпараттар. Батырдың дулығасына ұқсас мүсін ортада тұрды. Соны көптеген адамдар айналып жатты. Қарға, қасқыр, қыран деген үндер келді. Шоқан Уәлиханова да қолдау салды. Кезбелік етіп табиғатпен сырласа білу. Қазағының қаншама сыр сандығы ашылмай жатыр деген үн келді. Наурыздың 25-і таңғы зікірден ақпараттар. Бисмиллахиррахманиррахим. Астанадағы Укашата ордасының сыртында, қашаның алдында бір ер адам қолында ұстаған кішкене тостағы бар. Ішінде топырағы болды. Әлдене істеп отырған көрініс болды. Келесі ақпаратта көп аруақтар әр түрлі аспаптарды ойнатып, жер дүниені тазартып жатты. Оның ішінде ұзын труба сияқты аспап та болды. Даусы ерекше қатты шығып тұрды. Жер шарын айнала, көк жиекті айналып, бір батыр динозаврға ұқсас мақлұқты қуалап жүрген көрініс болды. Поезда көптеген ата жолдықтар кетіп бара жатты. Ата жолдықтар отырған жерде столдың үстіне әкеп шырақ қойылды. Ол шырақ мәңгілік алауға ұқсап жанып тұрды. Ортасынан воронка ұқсас шұңқыр болды, сол жерден лаулап от шығып тұрды. Тазартып аруақтар өзі ата жолықтар жүрген жерді тазартып тұрады деген ой келді. Келесі көріністе Оралхан Бөкеев пен Мұқағали Мақатаевтар өзен жағасында екеуі қолын алдыға созып өлең оқып тұрған көрініс болды. Зікірге Ертоғылы батыр, Жошы хан ата, Кенесары хан ата және Бөрібай би қолдау салды. Көріністе кеңістікте үлкен трубалар көрінді. Ішінен суы толы бір өзенге құйылып жатты. Трубалар үш бұрыш болып, үшеуінен де су аққанда су көпіршіп, су молайып жатты. Суы төмен түсіп кеткен, өзен сулар көбейді деген түсінік келді. Тағы көріністе биік құздың басында көп еліктер жерге қарай құлап жатты да кеңістік арқылы судан қалқып өтіп бара жатты. Еліктердің кейбіреулер қойға айналып судан жүзіп өтіп бара жатқан көрініс болды. Тағы көріністе аспаннан бұлт көрінді бір атаның бейнесінде. Сол бұлттың арасынан бір торғай ұшып шықты. Аузында тістеген бір заты бар. Біздің елге жақсылықтың хабаршысы екен. Тағы бір көріністе Гүлмира қол көрінді. Басында көп күміс жұлдыздар тұрды. Райымбек ата қолдау. Аладыр өлеңді көріп жатқан елім менің. Бір айтақтағанға жүгіріп жүрсе, бір сен тимесең мен тимем болса, және бірі қайткенде еліме, халқыма, үрім бұтағыма, балашағыма жақсылығым болады деген ақ ниетте отырғандарға қолдауымды саламын. Анау Халиф Алтайдың Құранын оқып, құлағы қарап иман жинайын. Енді қалған өмірімде мынау жақсылық жасайын.
Көңілімді ағартайын дегендерге қолдауымды саламын. Шулдық қаланың ішінде тұрғанымда талай ойда өткен, тіпті бейбастық тақтықты жасап, дүбірлетіп өте шыққан көкірек көздері соқырларға да кейде оларға аяушылық бенен қарап, әруақтар сапқа тұрып жатқан әруақтар қолдауына алып жатқан жайы бар. Түптің түбінде бір қазақтың балдары бүгінгі күні алауыздықтан, жалқаулықтан дәресіз жер басып, жалаңғаш көшеге шыққандықтан қиналып жатқан кезінде бүгінгі күні батыр аталарың қолдауын салып, қорғанын алып қастарыңда. Бір сәтте дәресіз жүрмей, жамансыз айтпай, жақсы тілекпенен, ниетпен, ақжүрекпен жүрсеңдер, естеріңде болсын, әруақ қастарыңда болады. Ал енді қарама-қарсылыққа, қайшылыққа шығатын болсаңдар, ешқандай жақсылық күтпеңдер. Әрине кім болса да ақ пен қараны айырғысы келеді, бірақ көп нәрсе жетіспейді, мейірім жетіспейді. Жүректе мейірім болса бәрі болады. Тоқтамаңдар, әр күніңізді ертең жауап беремін деген ниетпен өмір сүріңдер. Кейіндеріңізге ерген аппақ болып жарқырап өсіп келе жатқан жастарды тәрбиелеңдер. Қолдарыңнан келгенше, міне сендердің үлкен қызметтерің осы. Айналаңды, үйіріңді, үй ішіңді, бала шағаңды қолдан келгенше қазақи салт дәстүрмен тәрбиелеуге талаптаныңдар. Қолымнан келмейді деп қарап отырмаңдар. Сәждеде Құдайдан сұраңдар. Жаратқанның жалғыз өзі бәрін өзі реттейді. Сұрай біліңдер деген. Бисмилла рахман рахим. Қарабура ата қолдау салды, зікір көріністі Баянбай ата ордасына көптеген еліктің лақтары келді. Ақсақалды ата сәлде оранған жасыл түсті шапаны бар, ордаға кіріп зікірдің соңына дейін отырды. Жетім жесірлердің тілегі қабыл болуда деген көкейге үн келді. Тақуа аналарға ата жолындағы табан арқылы нұрлар еселеніп бойларына өтуде, қаралықтар күнәларынан арылуда, жүректер тазаруда деген белгі келді. Домалағаны аруағы жетелеп аяндарға жалғауда. Соңғы көріністе Алия Молдағұлова анамыздың бейнесі көрінді. Үлкенде көкте аспанда қағба есіктері тұрды. Ашылып жабылып, күзетте Алия анамыз тұрды. Шетел аруақтарына есік ашылуы жақындауда. Кірерге есікке Алия апа күзетте тұр деген ақпарат алынды. Аса қамқор ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Ордаға Күшікбай батыр келді, найзасымен ордан аластады, қаралық сылып түсірді. Менің атымды иісі қазақтың көбі білмейді, әсіресе жастар жағы құлықсыз. Дүниядан ешбір қызық көрмей сендердің болашағың үшін жан қисақта атымыз елеусіз қалып жатыр. Қазақтың тарихы осы өз қағынан өз жер өзгенің таңсығына мәз. Егер ұрпақ өз түп тарихын терең білсе, мұның бірі де болмас еді. Менің атымнан гөрі Геракл жақсы білетін ұрпақтан қандай азамат шықпақ? Ойланатын уақыт жетті. Қазақ халқы осылай азып тозып кете берсін демесең, іске көш. Өткен анық тарихын таразыла. Жас ұрпақтың санасын жалған ақпараттармен улама. Әрең көрген бір екі балаңды өз қолыңмен жат жұртты қылма. Ол үшін ата баба дәстүрімен салтыңа көш. Басты бастан содан басталмақ. Саған ұстаз керек жоқ. Абай мен Шәкәрім тұрғанда олардан артық ешкім де сені дұрыс жолға сала алмайды. Қашанғы дүбәрі тіліңмен күй кешіп жүре бермексің. Балаңды осылайша шүлдірлете берсең, ертең одан да айырылып қаласың. Ол орын толмайтын өкініш болып қалмақ. Сол үшін де есіңді жина,
Akıl esin tez arada işke kosup amal jasa, tirliginde kolga al, maksat bay bolup, jurttun altına tüsü emes, maksat taza ağandı kazak bolup, kalu, dep ketti Küшікбай Батыр. Алған Сарқытжан Әділхан қызы. Арымызлар бүгін Наурыздың 20 күні кешкі ақшам дегеннен кейін хабар жаймыз. Қазығұрт тауы ма деп солай түсіндім. Сол жердегі бір көріністерге ұқсайды екен. Сол жердегі сары бір топырақ бар екен. Бейне теңіз жағалауындағы сар топыраққа ұқсап қалады екен. Сол топырақтың адамға пайдасы емдік чипасы бар екен. Мына іштегі ыстықты алады екен, бауырдағы ыстықты алады екен. Кейін таман ол ашылады екен. Одан кейін орманға кіріп бара жатқан бір шетелдік бір әйел адамды көрсетті. Малтау киімін киіп алып кетіп бара жатыр екен. Сонда арқа жағында бел тұсында кереге көз болды да, басқа басы, қолы, аяқтары жан жаққа бытырап кетіп қалды. Сонда ана жалаңаш адам да ешқандай не болмайды екен. Жандықтеніп денесінде ештеңе қалдық қалмайды екен. Әйел адам 10 бөлікке бөлінеді екен. Көп бөлікке, аяқ, қолдар, ештеңе қалмайды екен. Сосын адамдар қоғамда адамдар арасында сұлулыққа деген таным өзгереді екен. Жасанды кірпік дегендер барлығы артта қалады екен. Бір табиғи сұлулыққа адамдар көшеді екен. Бисмиллахиррахманиррахим. Қалалы жерлерде жазық асфальттардан күн ысығанда зиянды істер бөлініп, тыныс жолдарына әсер береді. Бұлай қалыпты болады екен. Алайда белгілі температураларда жерден қара қуат шығатын кезеңдерге сәйкес келсе, онда жаңа асфальттағы істер, асфальтқа жиналған адамдардың ісіне менде байланысты араласқан істер болса, онда зиянды істер еселі түрде көбейетін болады екен. Сондай ақ жас өспірімдерде құлаққа пәсерінен есту қабілеттері төмендейтіндер көбейеді екен. Сонымен қатар оларда сүлей соқтық пайда болады екен. Іш құрылыстары сау болып аяқ астынан жара, ет өсу секілді ауру белгілері қысқа уақыт аралығында өсіп кететін пайда болатын жағдайлар болады екен. Сондай ақ келешекте алдағы жылдары ақпарат көздері електен өтіп, зиянды ақпарат тарататын көздерге тыйым салынатын заң қабылданады екен. Ол интернет желісіне қатысты деп түсіндім. Жалпы ақыл ойды бұзатын адамның психикасына кері әсер беретін ақпарат көздері бұғатталады. Сонымен қатар бас ауру, қан қысымының кезеңі қайта басталады. Жарияланбаған тарихи дерек расталады орыс ғалымының ықпал етуімен. Келесі ақпаратта электр станцияларының бірінде апаттық жағдай болады еліміздің шығысында шамасы. Сондай ақ басқа мемлекетке тыңшылық қызмет атқарғандар анықталады екен. Бірақ мұндай бір мемлекеттік деңгейде ол жария болмауы да мүмкін, бірақ сондай адамдар анықталады. Зікір қуатында ми тамырларына дем, жүрек құлағына, клапанға шипа қуаттар бар деген ақпарат келді. Бисмиллахиррахманиррахим. Наурыздың 24-ті таңғы зікірдегі ақпараттар. Толған домалақ ай көрінді. Одан айдың бетінде көп бөлік сызықтар пайда болды. Адамның қолы айдың бетін сағат тілімен бұрап жатты. Сол кезде домалақ айдың бетінде жыл мезгілдері көрінді. Одан кейінгі көріністе таудың бір қуысында бір қоңыр қонжық ұйықтап жатты. Кигіз үйдің ішін көрсетті ішінде темір төсек көрінді. Төсек жапқышы ерекше көзге түсіп тұрды. Ақ түсті екен. Шілдерлеп тоқылған етек жағы. Және ақ тас, ақшыл. Ақ тас және көкшіл тастармен жапсырылған екен. Екі түс, мына ақ пен ақшыл көк түс ерекше үйлесіп ерекше нұр шашып тұрды. Қарағанда мына көздерге емшипа түседі екен. Темір төсектіңді жіппен тартып байлап қойыпты. Үстінен төсек жапқышты жауып қойғанда қырлы болып көрінеді екен. Тағы бір көріністе пойыз келе жатыр, жүк тиеген.
көп анандай К700 деген, К700 дейміз ғой, К700 деген тракторларды тиеп алып келе жатыр шетелден бізге қарай. Тағы бір көріністе сахман уақыт екен, бір арба кетіп барады. Іші толған ішіне шөп толтырып қойыпты. Іші толған қозылақтар екен. Тағы бір көріністе киіз үйдің ішінде араб па, Иран ұлты ма айыра алмадым. Киіз үйдің ішіне кіріп жатты. Мойында асылған дорбасы бар. Дорбасынан бір нәрсені алып шашып жатты. Киіз үйдің іші тола маймылдар екен. Сондай көрініс болды. Бисмиллахиррахманиррахим. Қайырдан бүгін таң намазына келген аппараттар көріністі көрсетті. Құрбақаны көрсетті. Суықтық боп адамның бойына еніп алған. Әлі де соны жағып шығару керек. Әлі де халық түсінгенмен амалы аз боп тұрды. Аз боп жатыр деп келді. Және де соның сыртында қиыр шығыс пен батыстың аруақтары келді ордаға. Пір бекет ата қолдау салды. Жол ашылып, кейіннен Құдай шапағаты түседі қазаққа деп келді. Қиыр шығыстың әруақтары бас көтеріп отыр. Мына қара нәсілге жалғанған Қытайдағы қазақ халқының жүректеріне үрей кірді. Қорқыныш арқылы Құдайға үмітті артып, иман гүлі өсіп, дән болып егіліп, ол өсе бастайды. Дәні өскен сайын амалмен тәні тазарынып, әруағы көтеріледі. Әруағы көтерілген көтерілген Қытай қазақ халқының жеңілдігі түсіп оянады деп келді. Бисмиллахиррахманиррахим. Бүгін келген ақпаратта мына бисквит торты бар ғой, сондай көрсетті. Бисквиттен улану деп келді. Енді ол өзі де жаңағы бисквит, жаңағы жұмыртқа бар құрамында. Сол жұмыртқаның нашарлығынан, сапасыз төмендіктен улану деп келді. Келесі ақпаратта мына осы ата жолында жүрген ақкөмір сұңқырлар тағы да басқа жай пенделердің өздері де бір шеңберде тұрғанын көрсетті, шыға алмай тұрғанын. Келесі ақпаратта мына аспалы көпір көрсетті. Аспалы көпірде адамдар кейбіреусі өтіп жатыр, кейбіреусі құлап жатыр. Сондай енді сол қазір ата жолында сондай болып тұрған деп келді. Онымен ұстап қалсаң ұсталдың, ұсталмасаң кеткенің деп қоңырат ата қолдау салып өтті. Бір көрініс болды. Ол жерде жаңағы мына байлардың саяжайы екен, қымбат қымбат саяжайлар. Сол жақта көп милицияның жүргендерін бірін кездеп тексеріп жүргенін көрсетті. Адам өлімі болған екен. Сондай. Ассалаумағалейкум. Армысыздар. Зират барысында көрген көріністер. Баян атада қошқар мүйізді ою көрінді. Сосын ою артынан нұрға айналды, сары нұр. Одан келесі бері қарай келген сүгір ата жаққа келген кезде көріністе осы қорымды, ою қоршап тұрды, бүткіл қорымды айналдырған ою қоршап тұрды. Сосын тағы нұрлар, көк түсті нұр, сондай нұр көрінді, осындай көріністер. Наурыздың 24-ті таң намазы зікірінен ақпарат. Бисмиллахиррахманиррахим. Мөңке би ата қолдау салды зікірде. Қызыл жолбарыс асықпай жүріп келе жатқан бейне көрініс болды. Ағул ата Қыдырәлі атамыздың кесенесінде топ тобы менен керуен көштері кезеке тұрып жатқан бейне көрінді. Легі-легі менен адамдар екен. Арба кештер, жаңағы керуен тасыйтын үлкен автобустар тұр. Ағул атаның зияратында зікір үнінен шыққан сары нұрлар кесенесін зияратын шемгерлеп қойды сары нұрлар. Кейінгі көріністе Қазақстанда тәңіршілерге сынақ түсті, қыспақ түсті, жан ұяларында қыспақтар басталды. Амалсыздан ата жолын мойындап, жағалы әулелер апсаналардың басына зиярат ету басталады екен тәңіршілерде. Соңғы көріністе пилот ұшақтарға сынақ жүреді екен, пилоттарда адамдарға. Көк аспанда тылсым құбылыстар, бүркіт құс аңдардың және батырлардың бейнесі көріністер болады екен. Шетелдерде, Франция, Қытайда күндің бетінде жеті қанатты періштелердің тұрған бейнелерін адамдар көре бастайды екен. Ресей аспанында тұмсықты қара қарғалар, қара күштер.
Sıyqırlar kündün betin jaup arpalısıp jatkan beyne körünüs boldı. Tabiqat münözün körsetet, Afgan, İran memleketinde nayzağay tüsüp, kattı dauldar bastalar. Jartayga sozulatın jaundar bastalar eken. Асаган кур эрекше мейримди Алланын аты менен баштаймын. Орда кафанга жийгел жаулыгы мен ордан аластады, каралык сынып түшүрдү. Алла Тагала мени анамдан айырды. Ол соккунда көрдүм. Онан алапат куйун көтөрүп акетип сокур болдум. Ол соккунда көрдүм. Онан аркы өмүрүмдү бүкүл алем билет дешем артык болмас. Маган бага берген адамдар экиге жарылды. Мени дингилер жадыгы сыйкырышымыздан десе, карапайым халык бул Алланын никмети деди. Мен өздүгүмнөн эч нерсени ойлоп тапканым жок. Бәр Алланын таңдауы болгон соң эч нерседе сый алмайды экенсиң. Бар билетинем өзүм үчүн эмес, өзгөлөр үчүн өмүр сүрдүм. Олар кубанса бирге кубанасың, олар жыласа бирге жылайсың. Мунун бәрин жалгыз Алла гана биледи. Маган сыйкырышы деп жала жапкандар өз күнөсүн көтөрүп жатыр. Алла Тагала миң ирет yuktasam da tüşme kirmeytin jaqsılıq nasip etti. San ret ölümnen aman qalıp, keyde toyıp tamaq içpey, ömirdin rahatın körmegen men qadir en ülken derecede ömür sürüp jatırmın. Менин кызметим әлі біткен жоқ. Аруақ болып, ағыл мен ақ жолтайдың ісіне тылсымнан көмек беру. Егер аққусын қардың ниеті таза, өзі құдайшыл болса, біз жанынан табыламыз. Қазақ халқынан талай вангалар шығады. Алланың нұры еселеп-еселеп қазақ халқына жауды. Әлем жан чошырлықтай ластыққа былғанды. Оны тазартушы ата жол бастаған қазақтар болмақ. Біз де үлес қосамыз, деп кетті Ванга жей. Altyazı M.K.